Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Мен Алматы қаласы Медеу ауданы номері 98-ші жалпы білім беретін мектептің бастауыш сынып мұғалімі Кожамкулова Айжан Жанболатқызы. Мен сіздерге өзімнің оқу әдістемелік кешенімді таныстыруға ұсынып отырмын. Тақырыбы: балалар әдебиеті арқылы оқушылардың тілін дамыту әдістемесі. Бұл әдістемелік құрал 4-ші сыныптарға арналған авторлық оқу әдістемелік құрал болып табылады. Оқу әдістемелік кешеннің тақырыбының өзектілігі балалар әдебиетінің баланың дамуындағы құдіретті күші туралы зерттеу еңбектері болғанымен, оқушылардың тілін дамытуда балалар әдебиетін пайдаланудың әдістемесі жайында арнайы нысана болған емес. Осының нәтижесінде оқушылардың тілін дамытуда балалар әдебиетінің педагогикалық мүмкіндіктері мен оларды пайдаланудың қазіргі жағдайының арасы қарама қайшылықтар туындап отыр. Аталған қайшылықтарды шешу мақсатында жұмысымыздың тақырыбын балалар әдебиеті арқылы бастауыш сынып оқушыларының тілін дамыту деп алуымызға тура келді. Әдістемелік кешеннің мақсаты балалар әдебиеті арқылы бастауыш сынып оқушыларының тілін дамытудың теориялық және әдістемелік жолдарын айқындау болып табылады. Зерттеудің міндеттері: балалар әдебиеті арқылы бастауыш оқушыларының тілін дамытудың теориялық негіздерін айқындау. Оқушылардың тілін дамытуда балалар әдебиеті пайдаланудың мүмкіндіктері мен қазіргі жағдайын анықтау. Балалар әдебиеті арқылы оқушылардың тілін дамытудың моделін құру, өлшемдері мен деңгейлерін және тиімді педагогикалық әдістерін айқындау. Оқу әдістемелік кешеннің әдістері зерттеу мәселесіне байланысты болып табылады және теориялық әдістемелік әдебиеттері ғылыми әдістемелік тұрғыда қаралып отыр. Оқу әдістемелік кешеннің нысанасы эксперименттік жұмыс Алматы қаласы Медеу ауданы номері 98-ші жалпы білім беретін мектептің 4-ші сынып оқушыларына арналған. Жоғарыдағы педагогикалық психологиялық зерттеулерге жасалған талдау бізге балалар әдебиеті арқылы оқушылардың тілін дамытудың ерекшеліктерін анықтауға мүмкіндік туғызады. Оқылған шығарма кейіпкерлеріне еліктей отырып қиялдау, белгілі жағдайға орай түрлі сезім, эмоцияларының пайда болуы, өзара қарым-қатынас жасау дағдылары, қарапайым еңбек дағдылары, балалардың шығармашылық әрекеттері, өзінің іс-әрекетін бағдарлау, басқара білу дағдысы, тапсырмаларды ынталықпен орындауда сөйлеу белсендіктерін арттыру, ойын ережелерін сақтау дағдылары, көрнекі образды ойлау, мақал-мәтел жұмбақ айту туралы қорытынды жасау, баланың үлкендермен және құрдастарымен арадағы қарым-қатынасы, балалар іс-әрекетінің мазмұны мен сферасы болып табылады. Талданған жұмыстардың нәтижесінде балалар әдебиеті арқылы оқушылардың тілін дамытудың ерекшеліктерін психолог ғалымдардың Жинкин, Калмыков, Менчинская, Рубинштейн, Немов, Урунтаев тағы басқа зерттеулерге сүйене отырып төмендегідей анықтадық. Балалар әдебиеті арқылы сөздік қоры молайып, сөзбен әрекет жасау үрдісінде ана тілінің заңдылықтарын меңгереді. Оқушы өз ойын байланыстырып, логикалық түрде жеткізуге жаттығады. Шығармашылық әңгіме құрастыруда практикалық және интеллектуалдық тапсырмаларды бірге орындайды. Тіл арқылы саналы қарым-қатынас қалыптасады. Ол іс-әрекеттің ерекше түрі болып табылады. Тіл нақты педагогикалық жағдаяттардан жан-жақты күнделікті қарым-қатынас құралына айналып, оқушының сөйлеу байланысын арттырады. Бастауыш сыныпта сөздік әдісіне жататын әдіс тәсілдерді таңдай отырып, бұл жастағы балалардың тыңдауына арналған көркем шығармалардың көлемі молая кеңейеді. Көркем шығарма мазмұны да күрделене бастайды. Сондықтан бұл жастағы балаларды оқылған шығарманы тыңдауда зейіні тұрақтанады, әңгіменің мазмұнына және оның жекелеген кейіпкерлігіне өзінің көзқарасын білдіре алады. Енді осы орайда әңгімелесу әдіс арқылы бейнелі суреттерді, муляждарды пайдаланып, оқылған ертегі әңгімелерге ұқсас сөздерінің қиялымен әңгіме құрастырады. Кей жағдайларда өмірде көргендерін, теледидардан тамашалаған мультипликациялық фильмдерді, киноларды да әңгімелей алады. Педагогикалық әдістерді қостық, оқушылардың жас ерекшелігіне орай қолданылатын оқу тәрбие әдістерінің түрлеріне тоқталамыз. Сөздік әдісіне баяндау,
репродуктивті, эвристикалық әңгімелесу тағы басқалар жатады. Енді бұл жерге біз әдістерді қостық, сөздік және көрнекілік, практикалық және ойын әдістері. Енді қорытындылайтын болсам, балалар әдебиеті балалар психологиясын, шығармашылық мүмкіндіктерін танытатын халықтың ғасырлар бойы жинаған асыл мұрасы. Ол өзінің мектеп жасына дейінгі балалардың қызыға еліктей отырып үйренуімен, дағдыға айналуымен, шығармашылық қасиетінің артуымен, дүниетанымдық қызығушылығымен, мәнділігімен бағаланады. Балалар рухани әлемнің жеке саласы ретінде отау тігіп, ізденіп, именіп, балалар фольклоры деген атқа ие болуы үстіміздегі ғасыр үлесіне тиді. Қорыта айтарым, философиялық, психологиялық еңбектерге жасалған талдаулар бастауыш мектепте балалар әдебиетін пайдалану ғылыми тұрғыда негізделінген. Оқушылардың тілін дамытудың өзіндік ерекшеліктерін анықтау үшін ғылыми әдістемелік зерттеулерді талдау қажет деп санаймыз. Көңіл қойып тыңдағандарыңызға рахмет.